Елдегі женгіл өнеркәсіп саласындағы кәсіпорын саны 40%-ке азайып кеткен. 5 жыл бұрын 25 мың кәсіпорын болса, қазір 13 мың қалыпты. Олардың өзі бәсекеге қабілетті емес, себебі нарықта Түркия мен Қытайдан келетін тауарлар жалап алған. Бұл мәселе бүгін мәжіліс қабырғасында айтылды. Мәжілістің жалпы отырысында депутаттар үкіметке біраз сауал жолдады. Оның ішінде атаулы әлеуметтік көмек тағайындау, студенттерді жатақханамен қамтамасыз ету мәселелері бар. Депутат Дания Еспаева женгіл өнеркәсіп саласына нақты қолдау керек дейді. Әйтпесе тұралай бастады, шикізат тапшы. Ол Түркия елін мысалға ала отырып, женгіл өнеркәсіп саласындағы дүкендерді субсидиялау мен салық жағынан женгілдік жасау түсін. Ал депутат Ерлан Сайыров ауыл тұрғындарының кәсібін үзбей қаржыландыру керек дейді. Оның айтуынша былтыр еңбек бағдарламасымен ауылдықтарға 11 мыңнан астам несие берілген, ал биыл қаржы көлемі 2 есеге азайып, 5200 несие берілмек. Депутат осы мәселені көтеріп үкіметке сауал жолдады. Ауылдағы шаруаларға несие берудегі басты проблема – банктер кепілзатты қабылдамайды. Пандемия кезінде кіші және орта бизнестің көптеген объектілері тоқтап қалды. Сондықтан бүгінгі таңда осы халықтың кедейшілігімен күресу, кедейшілікті болдырмау, ол мемлекеттің, өкіметтің ең алдыңғы қатарлы жұмысының бірі болу керек. Нұр Отан партиясының бағдарламасында осы халықтың әлеуметтік деңгейін өсіру ең негізгі мақсат деп қойылған. Сондықтан бүгінгі таңда ауылды микрокредитпен қамтамасыз ету, сонымен бірге ауылдың халқының бизнес білімін өсіру бүгінгі таңда кедейшілікпен күресудің ең негізгі мақсаты. Атаулы әлеуметтік көмек алу үшін бір жерде 6 ай тіркеуде тұру міндетті. Алайда әлеуметтік аз қамтылған жандардың баспанасы болмағандықтан әр жерде пәтер жалдап жүреді. Салдарынан жәрдемақыдан қағылады. Мәжіліс депутаты Әлия Әбсеметова атаулы әлеуметтік көмек беру жүйесіне өзгерістер керектігін айтады. Мүгедектігі бар жандарға да тіркеу бойынша талап қатаң. Уақытша тіркеуге отырғандарына әлеуметтік жәрдемақы берілмейді. Ал жас депутат Мәди Ахметов студенттерге жатақхана жетіспейтінін айтады. Елде 80 мың студент жатын орынға қол жеткізе алмай жүр. Бағдарлама аясында білім және ғылым министрлігіне 2022 жылдың соңына дейін студенттерге арнап 75 мың орындық 184 жатақхана салу тапсырылған. Бағдарламаны жүзеге асыру үшін мемлекеттік бюджет есебінен 118 миллиард теңге қаржы қарастырылған. Әлеуметтік бастама жоспарға сай жүзеге асатын болса, жатақханаға мұқтаж студенттердің 85% орынмен қамтамасыз етіледі. Қаржы орталығы акционерлік қоғамның ақпараты бойынша соңғы 2 жылда ел аумағында 20266 орындық 75 жатақхана пайдалануға берілген. Бұл жалпы көрсеткіштің 27% ғана. Депутат Аманжан Жамалов зейнетақы қорындағы жинақтың артылған бөлігін медициналық қызмет алуға жұмсау мәселесін көтерді. Айтуынша, денсаулық сақтау министрлігі бұл істі баяу жүргізіп жатыр. Салдарынан салымшылар арасында түсінбеушілік көп. Ақсәуле Байменшина, Досхан Қораз, Хабар 24.